Баршаңызға сәлем, достар. Мен суперкелін Диана. Бүгін сіздермен біргелікте дәмді десерт, яғни суши десерт дайындайтын боламыз. Ең алдымен табаққа 2 жұмыртқа қантты салып, барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Бөлме температурасындағы сүт және суды құйып, қайтадан барлық қоспан жақсылап араластырамыз. Ұн және разрыхительді електен өткізіп, барлығын жақсылап араластырып, сұйық майды соңына қарай құясыздар. Қайтадан барлық қоспаны араластырамыз. Енді қызып тұрған табаны майлап, блинчиктерімізді пісіріп аламыз. Дәл осы рецептпен блинчикті пісіріп көріңіздер. Дәмі өте керемет, әрі бір жасағанда ұқсап шығады. Достар, қазақша контентті қолдау мақсатында видеоға лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Бұл жаңа видео рецептердің шығуына септігін тигізеді. Ал енді кремін дайындайтын боламыз. Бөлек табаққа творожный сыр, скушенканы салып, миксерлеп аласыздар. Мороженый тәріздес крем дайын болады. Блинчиктің үстінен кремді 3 слой етіп жағып аласыздар. Одан кейін барып, қалаған жемістеріңізді қойсаңыздар болады. Мен банан және клубниканы пайдаландым. Жемістерімізді қойып шықтық, ал енді үстінен қайтадан кремді жағып, дәл суши тәріздес етіп орап аласыздар. Кремі қатқанша тоңазытқышқа қойып қоясыздар. Неке біздің суши десертіміз дайын болды. Енді оны бөлшектерге бөліп, дастарханға ұсынсақ болғаны. Достар, видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Қазақша контенттің дамуына үлес қосайық. Суши десерттің бетіне ерітілген шоколадты жағып шығамыз. Мен Қазақстан шоколадын пайдаландым. Ал сіздермен бірге болған суперкелін Диана.